үнемі емес, уақытым бар кезде оқимын. Уақытым бар кезде оқимын, ал кейде жұмыста шаруалар болады. Біз мектепте көптеген кітаптар оқимыз. Соңғы кітап ол Горькийдің «На дне» деген кітабы, пьесасы. Маша Жұмабаевтың кітаптарын оқимын. Тар жол тайғақ кешуді оқыдым. Мұқағали Мақатаевты өте жақсы көремін. Өлеңдерін жүрекке тиеді деген сияқты. Кітаптарды онша оқымаймын, тек осы мектептің программасын. Бірақ қазір онлайн телефондарда интернетпен, интернет арқылы оқимыз. Үйде кітаптарға Мұхтар әуезовтен. Абай жолы романдарын. Көбіне Манерлеп оқыған жақсы көремін. Мысалға Мұқағали Мақатаев, қазіргі жас, мысалға ақын жазушы Мақпал Төребек. Абай жолы кітабын оқыдым, Мұхтар әуезовтің. Мен тек интернетте оқимын, маған статьяларды, соларды, новостарды. Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін оқып жатырмын.